Бұл роликте мен сізге Wildberries'тен қалай заказ беру керек екенін үйретемін. Соңғы заказ акваковрик бойынша көрсетейін. Товар ассортименті өте көп, категориялары да өте көп. Немесе өзіңізге не керек екенін поискқа тікелей жазып тапсаңыз болады. Оны қымбат баға немесе арзан баға бойынша таңдай аласыз. Мен арзан бағаны таңдадым. Не іздесеңіз де, өте көп түрі шығады. Коврик 1100 теңгеден басталды. Мен 1800 теңгелігін таңдадым. Товар таңдаған кезде астында түрлері, расцветкалары шығады. Соған мұқият болыңыздар. Заказ бермей жатып, міндетті түрде отзывын оқыңыз. 5 жұлдыз болғанда ғана тапсырыс берсеңіз, оны біз сияқты сатып алған адамдар шынайы отзыв жазады. Егер жұлдызы жоқ, бір немесе екі жұлдыз болса, ол бракпен, яғни жыртық немесе сынық болып келуі мүмкін. Мысал ретінде өзім қалай заказ бергенімді көрсетейін. Дельфин түрін таңдадым, ені 68 сантиметр болғандықтан. «Купить сейчас» дегенді басасыз. Каспиіңіз арқылы төлем жасалады. Сосын пункт выдачаны таңдайсыз. Өзіңіз тұратын мекен жайға жақын болу керек. Wildberries'дің филиалы көп. Сізге шамамен 7 немесе 10 күнде тапсырысыңыз келеді деп датасымен шығады. Сосын көріп отыра аласыз, қай күні товарыңыздың қай жерге жеткенін. Ең соңында доставкаңыз келді деп уведомление жібереді. Айтпақшы, доставка үшін қосымша ақша төлемейсіз, тіпті бір-ақ затқа тапсырыс берсеңіз де. Пункт выдачаға барған соң, тіркелген аты-жөніңізді айтып және QR кодты көрсетіп, товарыңызды алып кетесіз. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып сұрағыңыз, менен жауап ала аласыз. Ролигім пайдалы болса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.